2010 жылы еліміздің батыс өңірі Ақтау қаласында оқыс оқиға орын алады. Түзеу мекемесінде қолмен жасалған қылмыстары үшін жазаларын тартып жатқан 23 қылмыскер өзара келісім жасап сөз байласады. Нәтижесінде олар ашық түрде қарсылық көрсетіп, мойындарына түскен түрме қамытынан құтылмаққа бекінген. Сәті түскенде нөмірі 6-шы бекетке шабуыл жасаған қандықол қылмыскерлерге сол мезетте кезекшілікте тұрған қатардағы жауынгер Отарбаев табанды қарсылық көрсетеді. Бұл тәуелсіз Қазақстан тарихындағы мұнша адамның бірігіп қашуға әрекет еткен алғашқы оқиға еді. Бұның негізгі мақсаты қазіргі келешек ұрпақты қазақстандық патриотизмге тәрбиелеу деп атырмыз. Осыны біз негізгі жаңағы елбасының жолдауында да бар ғой, что біз болашақ азаматтарымыздың барлығын қазіргі қазақстандық жаңару, жаһандану осы тәрбиелеу мәселесі көңіл бөлуіміз керек. Осы фильм негізгін алады деп есептейміз. Бұл оқиға ұлттық ұлан тарихында мәңгілікке қалмақ. Жас сарбаздардың отан алдындағы борышын өтеуге аса жауапкершілікпен қарап, артылған міндетті орындауда жан беруге дайын болған жангершілігі өзге сарбаздарға үлгі болуда. Араға 8 жыл салып, ұлттық ұлан гвардиясы жас сарбаздың ерлігі жайында көркем фильм түсіруді ұйғарады. Мұнда патриоттық тәрбиемен қатар бүгінгі күні ушыққан дін мәселесі де қозғалыпты. Бұл фильм бүгіннен бастап Қазақстанның барлық қалаларындағы кинотеатрлардан көрерменге жол тартпақ. Бүгінгі күні 6-шы бекет фильмі өте орынды фильм деп ойлаймын. Мына біздің жалпы бәрі көрермендерге, біріншіден бұл біздің жауынгерлердің ерлігі көрсеткен, мына қазіргі мына діни экстремизм мәселесіне, терроризм қарсы күрес жасаған біздің жауынгерлер өз ерлігін көрсеткен өте маңызды кино деп ойлаймын. Сол кездегі әскер қатарына шақыртылған қатардағы жауынгер Отарбаев әскери жолды жалғастырып, аға лейтенант шегіне дейін өскен, бүгінде Шымкент қаласында гарнизонда қызмет атқаруда. Аян Алматұлы, Данил Тарасов, Наталья Зайцев, 5-ші арна.